Ақындық шығармашылығында қазақ халқының әлеуметтік, қоғамдық, моральдық мәселелерін арқау еткен ақын, ағартушы, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы, философ Абай Құнанбаев атамыздың 175 жылдық мерейтойымен барша қазақстандықтарды құттықтай отырып, сіздерге ақын Абайдың келесі өлең шумақтарын арнаймыз. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді тіргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты бар қып жүргізер.